Бел 1921 жылы мамыр айының соңғы аптасында Құрбан айт күні дүниеге келген. Сол жылы Сырдарияның су тасқын болып, біздің ауылымыз Сыр бойындағы Ақдым деген қыстауынан көктемде қайықтар, сағалдар жасап сөйтіп Қаратауға Қаратауды оңтүстік беткейіндегі Алашапан деген шатқалға соның басында бұлақ бар. Сол бұлақтың басында мен дүниеге келіп, мен сол жерді кіндігімнің қаны тамған жерде есептеймін. Алашапан. Ол Алашапанның өзінің бір тарихы бар енді. Біз мына бер жағындағы күрішқансыз дейік, мына төмен арықта қоңыр аттың бір атасы рөлі. Солар бірін шектесе тұрған елміз ғой. Солар сол Алашапанды біздің жеріміз деп әлгі жерді қайта бөліп, жерлерін ұрастыру кезінде солар сол Алашапан біздің жеріміз деген дау шығарған. Сол кезде менің Керімбек деген ағам Мәскеуге барып бір рет сол Калинин ақсақалға кіремін деп, Калинин деген кісі ол кезде әлгі орыс айтқанда Центральный исполнительный комитет дегеннің төрағасы болатын. Ол кісіні всесоюзный староста деп атайтын. Ол кісі деман Қырымға көрінтіға кетіп қалған екен. Сосын мұндағылар ол кісі мәселе шешілмей, онда ол кісі қайтып келгеннен кейін сізге біз өзіміз хабарын береміз, сіз қайтып келесіз деп. Содан Күзгетемен қайтып барып, Калининің қабылдауында болып, сөйтіп қайтып келіп, соның арасында менің жаңа Кербетті қарағам өзінше дәулетті кісі болған. Байлар қатарында тәркілеу жүрісіне іліп, содан соң біз Тәжікстанға көшіп кетіп қалдықтағы барлық малды санап алып, әйтеуір үйшінің үй үшінің мүлкіне тиген жоқ, амалды түгел санап алды. Әке шешеңіз бар ма еді ол кезде? Иә, ол кезде әке шешем бар. 28 жылдар ғой. Иә солай. Соны содан біздің оның шаруамыз болмай кеткен, немен кеткен. Келіп специальный жаңағы әлгі геодезистер келіп жүріп соның барлығын гарнитурменен алдында қарағаш қойып өлшеп барлығын картаға түсіріп сөйтіп қорытынды жасаған ғой олар енді заңды түрде. Сосын кейін әлгі үйімшарлар ұйымдастырды ғой, колхоз деген. Соған
ар кайсына өздеріне мәңгілік жерді пайдалануға құжат берді ғой, государственный акт деген. Соны беретін кезде жаңағы құжаттарды көтерсе, не жаңағы алашапан біздің елдің жері, сонымен ол жер екпіндік колхоздың жері болып мәңгілік пайдалануға беріліп, сонымен заңдалып қалады. Ал менің өзімнің әкемнің аты Жүнісбек. Менің Шорабек болып жүргенім, Шорабек деген кісі былай сауаты бар, сосын сол дәулетті болған. Сол кісі үйленген әйелі бала көтермейтін, перзент көтермейтін болып шығыпты. Содан кейін жүре жүре келе бір күні ол кісі қайтыс болады. Қайтыс болғаннан кейін жаңағы кісі жесір қалады, жастайынан 22 жасында жесір қалған. Сосын менің туған анам Батпа деген кісіден өзінің ауысымнан мені сұрайды, сонда мен 3 айлық екенмін, осыны мен қойныма салып өсірейін деп. Сосын осы мені емшектен шығарады дағы жаңағы кісіге береді, ол кісінің аты Ақыш еді. Соныменен сол Ақыш ішім мені 10 жасқа дейін тәрбиеледі. Сосын мен Шорабектің шаңырағына келгесін, кімнің баласысың? Шорабектің баласымын деп, соныменен Шорабек болып кеттім. Ал енді біз Тәжікстанға жиырма тоғызыншы жылы қыстап алдық. Сонда біздің бір туысқанымыз Өтеген деген кісі барып былай әрекетшілерім болған өзі. Ол кісі де тәркіленген ба? Жоқ, ол кісі тәркіленбеген. Ол кісі өзімен өзі жүрген. Сол былай өтімді адам болған енді, өзінің сауаты да шамалы. Сол Тәжікстанға барып ол кезде Тәжікстанда автокөліктің жоқ көзі. Әлі жерлерге, соның ішінде арман Ауғанстанның шекарасында тұрған әскерлерге де жүктің барлығын түйеменен, ат арбаменен, есекпенен тасиды. Сосын сол тұста ашаршылық болып 33 жылдар. Қазақтар босылмады ма? Содан барған қазақтардың барлығын ұйымдастырып 33 жылдардан бастап түйемен барғандарын көшіп болды ғой, түйесімен көбі. Соларды әртелге ұйымдастырып кәруан жаңа жүк тасиды. Ол кісі главный кәруанбасы болды Тәжікстанның. Өтеген деген кісі. Тәжікстанның қай жері сонда? Стерлевад қаласында орталық. Ол кезде қазіргі дүйсенбі деген қала Стерлевад болып аталады.
Sonun şiyeti koyun. Sonun Astanası. Astana kalası. Yaksı yalan soğuğun kalır. Mektepte vardınız. 33. yılı. Ya. Bir mektepte bile yok olamın. 7 yaşından dönem eken o sözü bizden yerde Safar Mağzım'da koca olgan. Yıldım peri. Senin öğretmenin nezmi dinlediğin kişiden ders alıp ben aptiyetli bitirgen bunu.